Дуар, как правило, они с первых дней нормально общаются, созваниваются, а наши как будто чужие. Может, ты поговоришь со своей мамой, а? Ага, значит, мы во всем виноваты, да? Мы до сих пор не видели, где они живут. Они же как кочевники. Туда-сюда, туда-сюда. Сонда бізді кочевник куда деді ме? Эй, мен неше рет айттым, олар біздің теңіміз емес. Квартира іздейтін сайтындашы. Йо, тағы да көшеміз бе не? Көшеміз. Бір ай тұрамыз, құдаларға есік көрсетеміз. Сіздің сыбағаңыз, әумин. Бәрі жақсы болсын. Әумин. Әумин. Здрасте. Здрасте, Елизавета. Где деньги? Проходите. Біз бүгін бір мың қонамызда ертең квартира тауып кетеміз. Наш дом – это… Наш дом? Пойдем. Той! Сразу айтқан квартираға мен бармайсың. Ой, балыз, красавчик. Шешен қайда? Осында тұра тұрсақ. Құдаларға бір ауыз айтып көресің бе? Да, мам. Конечно, айтып көре ғой. Өзі бір түрлі адам ба болған бұтта. Салмадым. Илайда! Главное, чтобы он к нашему дому не привык. Чего? Кереги мне с тобой. Сізін үйде, құдағи, бірінші атаман сияқты. С ума сошли, что ли? Вот я тоже не понимаю ваш куду. Поплаваем в бассейне? Давай, давай. Мыналарым қуады екен ғой. Алай, алай. Куда?